Сәлем достар, сіздермен бірге мен Фарида. Білемін, көп көрінбей кеттім. Дегенмен өмірге ғашық қыз қайта оралды. Бұрын тұрақты түрде видеоблог жүргізуші едім. Кейін қызығушылығым басылып қалды. Ал қазір видеоблог түсіруді сағынғандаймын. Сондықтан жаттырқамай, кеудемнен кер итермей, құшақ жая қарсы алсаңыздар деген ниетім бар. Блог деген күнделік сияқты. Сондықтан бұл бір жағынан өзіме есеп беру болсын, екінші жағынан сіздер үшін пайдалы дүниелер түсіремін деген ойдамын. Үшінші, ой алысып, пікірталас деген үнемі мен үшін қызық. Видеоблогымда түрлі мәселелер жайлы видео түсіремін деген ойдамын. Әзірге нақты жоспар жоқ, бірақ белсенді болуға тырысамын. Қыз-келіншектер қауымы үшін сұлулық басты орында тұрады. Жылдың қай мезгілі болмасын, әдемі болып жүргенді, өзімізге күтім жасағанды ұнатамыз. Әрбір қыз-келіншектің күтіні тұрғысында өзінше бір құпиясы, сұлулық сыры, өзіндік күтімі болады. Кейбір нәзік жандылар үшін күтіні өзін жақсы көру болса, кейбір нәзік жандылар үшін салауатты өмір салты. Сізге қатты салмақ түсіретін күтімнің қажеті жоқ, себебі осы видеоны қарасаңыз жеткілікті. Көп созбай, бүгінгі видеоблог менің үй жағдайындағы бет күтімі жайында болмақ. Ең алдымен мен беттегі бояуды кетіру үшін Корей компаниясының The Face Shop крем для снятия макияжа деген қазақша айтқанда бояуды кетіруге арналған кремді қолданамын. Бояуды кетіруге арналған крем, айтып өткенімдей, Корей компаниясының өнімі. Беттегі бояуды терең тазалайды, сонымен қатар бет терісін құрғатпайды. Сезімтал терге де болады. Барлық типті кожаға арналған, бағасы 1800 теңге. Іші крем тәріздес, басқа мицеллярный суларға ұқсамайды, спирті жоқ, таза табиғи өнім. Өте керемет, маған ұнады, ешқандай зияны жоқ. Оны тәсіліне келетін болсақ, мақталы жастықшалармен, яғни орысша айтқанда ватный дискімен кремді аламыз. Және де кремді алғаннан соң бетімізге сүртіп шығамыз. Яғни макияжды сүртеміз. Сүртіп болған соң жылы сумен жуып тастаймыз. Бет терісін тазартып жууға арналған көпіршікті, яғни пенка для умывания қолданамын. Бояуды кетіруге арналған кремнен соң бетіңізге өзіңізге қажетті мөлшерде көпірікті алып, көпіртіп бетіңізге жағып шығасыз. Содан соң сумен жуып тастайсыз. Бет терісін терең тазалайды және де барлық бет терісіне арналған. Бағасы шамамен 1500 теңге. Бет терісіне тазартып жууға арналған көпіршікті, яғни пенка для умывания мен жақында сатып алдым. Алдағы уақытта сіздермен бөлісетін боламын. Көпіршіктен кейін мен бетіме тонер қолданамын. Бұл да Корей компаниясының өнімі. Барлық бет терісіне арналған, құрамында дамыск раушаны бар табиғи өнім, бетті қалпына келтіреді. Және де раушан сумен тері өте балғын және де әдемі тегіс болады. Сондай-ақ тонер теріні мұқият тазалайды. Қолдану тәсіліне келетін болсақ, мақталы жастықшалармен, яғни ватный дискімен бетіңізге тонерді жағып шығасыз. Тонерді бетіңізге жаққаннан соң бетіңізді жуудың қажеті жоқ. Бағасы өте қолжетімді, 1500 және де 2800 теңге аралығында. Сіздерге алуға кеңес беремін. Менің күнделікті кремім ол Корей компаниясы ұсынған гранат қосындысы бар крем. Бұл да айтып өткенімдей барлық бет терісіне арналған. Басқа кремдерден айырмашылығы бетті ағартады және бетке ешқандай зақым келтірмейді. Өйткені мен барлық кремдерді алып көрдім, бірақ бетіме өте сәйкес келмеді. Ең сәйкес келгені осы крем. Сондықтан сіздерге кеңес беремін алуға. Ешқандай зияны жоқ, бет теріні ылғалдандырып тұрады, күн сәулесінен қорғайды. Қолдану тәсілі бетіңізге керекті мөлшерде жағып шығасыз. Бағасы қолжетімді, 2800 және де 3000 теңге аралығында. Бұл кремді кез келген уақытта, күндіз, таңертең, кешке де жаға берулеріңізге болады. Тональный кремнің алдында да жақсаңыздар болады.
сіздерге менің кеңестерім пайдалы болды деп ойлаймын. Сіздерге қояр сұрағым: сіз бетіңізді қалай күтесіз? Қандай косметика қолданасыз? Тағы да мен айтпай кеткен мәліметтер болатын болса, астыға жазуларыңызды сұраймын. Қорытындылай келе, сіздерге айтарым: сұлу болыңыздар, әрқашан көңіл күйлеріңіз жоғары болсын, өзіңізді жақсы көріңіз, сонда ғана бет әлпетіңіз ғана емес, жан дүниеңізде жадырап, жайнап шыға келеді. Келесі менің видеоблогымда не көргіңіз келеді, соны жазып өтсеңіз де болады. Сонымен мен сіздермен қоштаспаймын. Келесі видеоблогта жолыққанша деймін. Аман сау болыңыздар.